Kızım, Esmanur kaydasın? Niye bundamın? Müne eken o, eşiktin içine girip ketipsin koy. Bəse, men seni izdep tappay jürsem, sensiz biz Tay-Tay Show-du kalay bastaymız. Endişe balalar, men amanda sayıq, ya? Salim, dostlar! Әке, еңбектеу дегені? Еңбектеу дегеніміз, бөбектер төрт аяқтап жүргенді еңбектеу деп айтады. Иә? Көрсетейін бе қалай? Иә. Мінекей? Бұлай ма? Дұрыс, бұлай. Дұрыс, қызым. Негізі, сен де кішкентай болғанда еңбектедің. Шамамен, алты аймен бір жас аралығында. Бүгінгі қатысатын ойыншыларымызда, қызым, сол жаста. Ендеше оларды осы ойын алаңына шақырайық, иә? Иә. Бірінші кезеңнің шарттары. Бұл кезеңде еңбектейтін балалар жарысқа түседі. Олар міне мынадай үйшіктерде отырады. Ал аналары оларды мәреде күтеді. Балақай небары 2 минуттың ішінде жолдағы кедергілерге қарамастан анасына еңбектеп жетуі тиіс. Арлан Сыдық. Дүниеге келгеніне шамамен 300 күн. Сүйікті ойыншығы доп. Болашақта футболшы болмақ. Өзі ширақ, қимылы жылдам. Арлан міне бірден алға ұмтылды. Сонысына қарап шынмен де футболшы болатын сияқты. Әсел анасы оны мәреде күтуде. Арланның мына жүрісі жаман емес. Өте жақсы келе жатыр. Өскенде Арлан қасқыр жігіт болады. Міне, Арланның барлық назары теледидарға ауып кеткен сияқты. Теледидарды жақыннан көріп жатыр жоқ. Теледидарды сындыратын болды ау. Анашым, қандай қызықты мультфильм болып жатыр. Балапан арнасына керемет мультфильмдер болады екен ғой. Не деген қызықты мультфильм деп қазір мультфильмнің қызығына еніп кеткен сияқты Арлан. Ал Арланды қазір мәреде анасы күтуде. Арлан, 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 ай! Ай, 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 ай! Біздің тек жарты уақытымыз өтіп кетті қазір. Арлан болса теледидардың қызығынан әлі шыға алмай отыр. Арлан, Арлан, міне, міне, оның құрбы құрдастары барлығы да оны мәреде шақыруда. Бірақ Арланның бір мәрте болса да, бір мезет болса да, мәреде тұрған құрбы құрдастарына қарауға шамасы жоқ, өйткені оған теледидардағы мультфильм қызық. Міне, балапанның басына сипап отыр теледидардағы. Ал қоян болса, онымен бірге мультфильмді қызықтап кетті. Ал енді Арланның аздаған ғана уақыты қалды. Қоян жатып бірге көрейін деді. 3-2-1 жоғарыдан уақыт өтіп кетті. Арлан 120 секундтың ішінде өтеме деп үлкен үміт артып едік. Анасы да міне өкінің үстінде. Әмина Светышева. Дүниеге келгеніне 240 күн. Салмақты қыз, әкесі Әмитай деп еркелетеді. Балерина болуды ойлап жүр, сүйкімді сәби. Ал, Әмина, Әмина апаң сияқты актриса болар мекенсің, халық әртісі болар мекенсің. Ал енді Гүлнар анасы қазір мәреде барын салып шақыруда, қазір пандада барлығы да анасына көмектеседі. Әминаны мәреге қарай жол көрсетеді Әминаға. Бірақ Әмина қазір пойызды ұстап алған, жүрдек пойызбен мәреге жеткісі келеді. Әмина ол үшін пойызға отыру емес, Әмина ол үшін мәреге қарай өзі тәй-тәйлап жүруі керек. Қазір өзінің Әмина үйшігін қимауда. Міне мәреде оны өзінің көрермендері шақырып отыр. Неге қозғалтасың пойызды? Пойыз неге қозғалтасың? Жап-жақсы ойнап жатыр едім. Жаман панда деп қазір пандағы бір қабағын түйді де, арғарай пойызмен тағы да ойнап кетті.
біздің тең жарты уақытымыз өтіп кетті, Амина. Қанекей, мәреге қарай ұмтылсаң жақсы болар еді. Мынаның барлығы да мен үшін бе, қандай күшті. Сондай керемет ойыншықтар, қызылды жасылды. Керемет, мен бір ертек алаңда жүрген сияқтымын. Дейді қазір. Амина ештеңенде түсініп жатқан жоқ. Ол өзінің жарыста жүргенде білмейді. Бірақ анасы қызының мәреден өткенін қалайды әрине. Сондықтан да Амина қазір алғашқы қадамдарын жасады, бірақ мәреге қарай емес. Үйшіктің жанына қарай қисая қазір тартты. Амина қазір ыңғайланып жатып алды жүрудің орнына. Ай-ай-ай, уақыт өтіп барады, енді бәрі жоқ. Әминаны барлығымызда мәреде күтіп едік. Жоқ, мәреге жетпеді Амина. Айша Сейдбек. Дүниеге келгеніне 270 күн. Ширақ, пысық, әзілкеш. Анасы жинаған жерді әдейі шашып жүреді. Балапан мультфильмге түскісі келеді. Ал кеттік ендеше, Айша. Айшаны міне анасы қазір Айгерім мәреде күтуде. Толбуғайды барынша Айшаның назарын өзіне аудартқысы келеді, бірақ мүмкін болмай тұр. Міне, Айша қазір анасын көрген сияқты, бірақ оған қазір жан-жағындағы ойыншықтар қызық болып тұр. Айша, жүрсем бекен, жүрмесем бекен, жоқ, жүрейін деп алға қарай. Ақырындап қадам басты. Айша ғанеке, жүре ғой, алдыңда ойнап кеткен Арлан мен Аминадан озып көр. Ол үшін тек қана алға қарай ұмтылуын керек. Ай, мына ойыншықтарда жыбырлап Айшаның барлық назарын өздеріне аударып жатырау. Айша, Айша дейді. Айша бірақ өзінің қолына кішкентай ғана бір қоқымды тауып алды. Қазір сол қоқымды аузына салып ойнамаса болар еді. Мына жерде бір қазына бар сияқты. Қазір мен бұл жерді қазып көрейін деп отыр. Айша, ол қазынаны сосын іздейсің. Қазір мәреге қарай ұмтылу керек саған. Ай. Жоқ, жоқ. Анасы қанша тырысқанымен Айша өз орнында отыра берді ау. Уақыт өтіп кетті ау, Айша. Жоқ, жоқ, жоқ. Өкінішке орай Айша да Амина мен Арлан сияқты өз орнынан қозғалмады. Камила Кенжегүл. Дүниеге келгеніне шамамен 240 күн. Тәттіні жақсы көретін тәтті қыз, әкесінің еркетайы, анасының көмекшісі. Жүре алмайды, бірақ талпынысы жаман емес. Енді біз Камиладан үлкен үміт күтеміз. Міне, Ләйлі анасы мәреде «Камош, Камош, Камила» деп шақырады. Панда болса қолын аузына салып өкініп жатыр. Сен де осылай алдыңда қатысушылар сияқты орныңда қалып қоясың ба, дейді панда. Камила, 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 кен. Кеттік ендеше, Камила, көрейік. Алға қарай ұмтылып көрейік, Камила. Ай, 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 міне, міне. Қазір талпынып көреді, Камила, талпынып көреді. Міне қатысушымызда Камиланы шақыруда. Өзінің құрбысын. Камила, қане Камила, қане Камила. Көрейік енді, алға қарай ұмтылып көрейік. Уақытымыз жеткілікті. Егер де сен ширақ қозғалсаң, қазір мәреге жетуге болады. Камила. Жоқ, Камила қазір осы жерім жұмсақ екен. Мен осы жерде жата берейін. Ал сендер өздерің керек болса маған келіңдер, дейді қазір.
Камила қанеке, жүре ғой енді. Уақыт деген сырғым өтіп жатыр ғой. Сенің алдында қатысқан үш бірдей қатысушы дәл сен сияқты қозғалмап еді, сен олардан өзгеше. Қазір қимылдауыңа болар еді ғой. Ай-ай-ай, біздің уақытымыз аяғына тақап қалды, санаулы секундтар. Қазір сырғып келеді, уақытымыз жылжып келеді. Жоқ! Камила да өзге қатысушылар сияқты мәреге жетпеді, анасы өкінеді әрине. Күшігім, жата ой. Қызым, сен күшігімді неге ұйықтатып жатсың? Ол деген ойын көрмейді ме? Қанда ойын басты? Қызым, қазір атасы әкесінің ісіне су құйылатын ойын. Қызық па саған? Я, көремін. Біздің көрермендеріміз де бізбен бірге қызықты көрсін. Сенде де бізбен бірге болыңдар. Екінші кезеңнің шарттары. Балалар сүйретке шарбамен немесе ойыншық машинамен шытырманның ішімен жүгіріп өтуі керек. Балақайлардың көлігі шытырман жиегіне тиісе, сондай-ақ анасы оған қолымен көмектессе, ереже бұзылады. Ал ереже бұзылса, қауіпті аймақта отырған әкесінің, ағасының немесе атасының үстіне су құйылады. Ерасыл Қайролла, жасы бірде, қимылы жылдам, өтте мазасыз, бірақ ақ көңіл жігіт. Ойынға ағасымен қатысуда. Ал, Ерасыл, жыламай баста, ойында басы қатты, аяғы тәтті болады. Енді ағаңды судан құтқара ғой. Ағасы бардың жағасы бар дейді. Ағасын қатты жақсы көреді екен Ерасыл. Енді соны бір дәлел деп жіберу керек болып тұр қазір. Міне жақсы келе жатыр Ерасыл. Қиғашта байтур. Айтур жүрісі жаман емес. Басы алға қарай ұмтылыс бар. Қалай болса да ағасына жету керек қазір. Шытырманның жиегіне тимеу керек. Ал шытырманның жиегіне тисе ағасы су болады. Су болған күнге жақсы дейсің Ерасыл. Сондықтан да қанеке, қазір жүрісің жаман емес. Қане, осылай анаңның артынан ере берсең қазір ағаң судан құтқарар едің ғой. Міне, біздің тең жарты уақытымыз қазір сырғып өтіп кетті. Ерасылдың көңіл күйі бұзылмасын, көңіл күйі бұзылса қазір мәреге жете алмай қалады. Сондықтан да Ерасыл қазір алға қарай ұмтыла ғой. Аз ғана уақыт қалды. Шытырманның тең жартысын игердің. Енді дәл осылай жүретін болсаң үлгерер медің. Қанеке. Ай-ай-ай-ай-ай. Қазір ағасы да ептілікпен судан құтылып кетті. Бірақ уақыт өтіп кетсе, бір шелек судан ешкімде құтылмаған. Ай, уақыттай, уақыттай, осы уақытты біреу тоқтатып қойса ғой, шіркінай. Жоқ, бірақ Ерасыл, ойынның шарты барлығына бірдей, сондықтан да... Ай-ай-ай-ай-ай, уақыт өтіп кетті! Ағасы кинодағыдай судың астында қалды. Ерке Төлеген, дүниеге келгеніне 300 күн. Нәзік, сүйкімді қыз. Адам жатырқамайды, бәріне барады. Сурет салғанды жақсы көреді. Ал еркетай, еркелеп жүріп, мәреге жетсең жақсы болар еді. Қазір күшік барын салып көмектеседі. Ал ерке ананың артынан ере ғой, қанеке. Тәй-тәйлап басып, шытырманның шиегіне деймей 120 секундтың ішінде әкеңе жететін болсаң, үлкен ұтыс күтуде. Ерке қазір ештеңенде түсініп тұрған жоқ. Қойшы анашым, андағыңды маған көрсете берме, мына күшікті алып бер маған дейді. Күшікті көрсетіп. Еркенің барлық назарын күшік өзіне аударып алды. Бірақ күшік емес, анаңның артынан еру керек қой, ерке. Ерке, егерде қазір жүрмесең кеш болып кетуі мүмкін.
Міне, көрермендер қазір Еркені шақыруда. Ерке, анашым, қойшыз, ойнамая қояйыншы мен дейді қазір. Ерке, ерке, ерке деп қазір көрермендер айғайлайды. Әкесі де барын салып, жаны шығып айғайлап жатыр. Әрине оңай емес. Кімнің су болғысы келеді, бірақ ай, мына уақыттың жылдамдығына қарап, әкең судың астында қалады-ау деп ойлап отырмыз қазір. Ерке бірде бір қадам алға баспады. Ай-ай-ай. 5, 4, 3, 2, 1, шоу! Уақыт өте шықты. Ай-ай-ай. Өкінішті. Ағелік Есенәлі. Жасы бірде, ағелік еліктей, сұлу, ерке, әрске байыппен барады, еш нәрсеге асықпай. Елік, елік, ма. Міне, ағелік, алға қарай, еліктің лағындай атқылап, тезірек жетсең болар еді. Сенің алдында қатысушылардың біреуі де, женіске жетпеді, енді саған үміт артамыз. Қанеке, анаңның артына нере қой. Анасы ұстамаңыз, ол үшін әкесіне су құйлады ғой. Міне, ауыз жиып алғанша, әкесі су болды. Барлығына дайын болыңыз, өйткені әлі талай су құйлатын сияқты. Ал ағелікті қазір ойыншықпен арбап, анасы мәреге дейін жеткізгісі келеді. Міне, еліктің алғашқы қадамдарын көріп отырмыз. Жаман емес, жақсы, жақсы. Міне, міне, елік жақсы келе жатыр қазір. Анасы қазір ұстауға болмайды. Егерде ойыншартын бұзатын болса, барлығымыз білеміз ғой, әкесінің үстіне су құйылатын сондықтан да. Елік, елік. Ағеліктің өзі жүрген дұрыс болар еді. Тағы да ойыншарты бұзылды, тағы да су болды. Ағелік, қанеке, жүре ғой. Біз ағеліктің мінездемесінен жайбасар деген сөзді байқап қалдық. Ештеңеге асықпайды, мәреге де асығып жүрген жоқ. Жан-жағына қарап ойыншықтарды қолына алып, міне анасы тағы да сүйрелей жөнелді, ол үшін тағы да әкесі су болды. Ағелік өзінің жарыста жүргенін сезіп те тұрған жоқ сияқты. Ай-ай-ай, әкесі әбден су болды ау. Ұстамаңыз анасы, ол үшін тағы да су болады ғой. Су сабынды үйге ұмытып кеттім дейді әкесі. Қазір бұл жерде бір басымды жуып алар ма едім дейді. Күн ыстық, ештеңе етпейді. Қызыңыз үшін су болсаңыз ештеңе етпейді. Уақыт өтіп кетті. Өкінішті, өкінішті. Дала жылы, бірақ су болуға болады. Нұртас Асқарбеков. Жасы бір жарымда. Ойынға әнші ағасымен келген. Ұстанымы біз біргеміз. Мақсаты жеңу. Арманы әнші болу. Ал Нұртас. Нұртас, кел. Нұртас, мәс. Нұртастың алғашқы қадамдарын көрейік қазір. Ағасы міне. Мәреде күтіп отыр. Нұртас, нұртас. Ал кетті ендеше, Нұртас, жүре ғой, алғашқы қадамдарыңды баса ғой. Сенің алдыңда қатысқан қатысушыларымыздың біреуі де мәреге жеткен жоқ. Ал сен жетуге қазір мүмкіндігің жетерлік, өткен уақыт жетеді ғой. Қане, жүре ғой, қояндық айтесің, анаңның артынан ере ғой, қане, көрейік. Қане, Нұртас, жүре ғой. Нұртас. Бір әнші актерлардай болып кейініп алыпты қазір. Қандай керемет. Осы жерде тұрып ән салып кетуге болады. Бірден бейне баян түсіріп кетсе болады. Ал Нұртасты жан жыра қазір ағасы шақыруда. Оянның биін қызықтап тұр қазір Нұртас. Нұртас, Нұртас, Нұртас. Тастай мінезі қатал екен Нұртастың қазір. Ешкінге де ештеңеге де алданбайым. Мен осы жерде отырам. Аға өзің аттап келес ал дейді.
Бірақ ойын шарты бойынша Нұртас шытырманның ішімен жүріп өтуің керек еді. Мияққа дейін көрмейсі бұны? Кішкене, қазір қоян көмектесіп жіберсеңші, қоян ау! Қоян алғашқы қадамдарына көмектессеңші! Бір шабытың келіп тұрғанда, өлең шығарып жіберер ме деді. Қазір Нұртас уақыт аяқталды. Ағасы судың астында қалды. Не қылдың ана ағаң? Ой! Білесің бе, қызым? Қызықтардың барлығы тек мына ойын алаңында ғана емес. Неге дейсің ғой? Неге? Өйткені мына диванның үстінде жанкүйерлер отырады. Жанкүйер деген кім? Қызым, жанкүйер дегеніміз ол ойынға қатысып жатқан балаларды қолдап келген адамдар. Мінекей. Түсіндің ғой? Түсіндім. Бірақ қызығы сол, кейде жанкүйерлердің өздері де сол ойынға қызығып кіріп кетеді. Кейбіреулері тіпті балаларын да қатыстырады. Ендеше барлығымызды көрейік. Баланың негізгі көлігі машина. Балақай машинасын мініп келсе де, сүйретіп келсе де өзі біледі. Бастысы, ол машинасымен бірге өзінің анасына бірінші болып жетуі керек. Қамажай Өмірбек, Айғаным Құдайберген, Даниял Құламғадыр. Ал кеттік! Біздің үшінші кезеңнің алғашқы қатысушылары қазір алға қарай ұмтылды. Қамажай бірден суырылып алға шықты. Ендеше қалған қатысушыларымыз Даниял мен Айғаным қалай қимылдар екен қазір көреміз. Қамажай ештеңеге қарамай бірден анасын ұмтылды. Мәреге міне соңғы кедергіден өтіп жатыр қазір. Анасына жетті, бәрекелді! Құттықтаймыз Қамажайды! Үшінші кезеңнің алғашқы қатысушылары, қорытынды ойынның алғашқы қатысушысы. Қазір Қамажай екенін білдік енді, ары қарай. Даниял мен Айғанымның жарысын көрейік. Екеуі асықпай, демалып алды. Даниял қазір ой үстінде. Әр нәрсеге бір қарайды, ойыншықтарды қызықтайды. Міне Айғаным анасын көрді енді. Соңғы белестен өтті Айғаным, міне. Айғаным анасына жетті. Бәрекелді ал, Даниял бізде асықпайды. Екі қызды алдыма жібердім, енді асықпай анама баруыма болады дейді. Міне қазір кедергіден өтіп жатыр. Ой, қойш, мынау маған ауырлық қылады деп. Ой шықты, екіге бөлді де, мен көлігін анасына жаяу жете салды, бәрекелді. Міне Қамажай қазіргі ойынның жеңімпазы, құттықтаймыз. Ал қалған қатысушыларымыз өкінбесін. Ескендір Ерубаев, Айсултан Ерсен, Азамат Тұралбай. Ал шабандоздар, алға қарай ұмтылыңдар. Кім жеңіске жетер екен? Қазір бірден алға суырылып шыққан бізде Азамат. Бәрекелді Азамат. Бұл жүрісіңмен сен бірінші келетініңе ешқандай шүбә жоқ. Міне бәрекелді бірден алға суырылып шығып, бірден анасына жетті. Біз Азаматты құттықтаймыз. Ал қазір біз Ескендір мен Айсұлтанның жарысын көрейік. Я, қазір біздегі Айсұлтанның көңілі жоқ қазір. Айсұлтан бірақ ақырындап болса да алға қарай ұмтылып анасына келе жатыр. Ал Ескендір болса ойыннан бас тартып анасына келіп алды қайтадан. Ойнамайым анам, ойшы, ұятым естеді. Бірінші болмасам ары қарай ойнамай қояйын дейді қазір Ескендір. Бәрекелді. Азаматты құттықтаймыз, ал Айсұлтан мен Ескендірге келесі жолы сәттілік тілейміз. Дінмұхамед Сұлтан, Арман Марат, Аятіл Бақытжанұлы. Міне үшінші кезеңнің үшінші айналымының қатысушылары. Қазір кім бірінші болып келер екен? Бізде Арман керісінше анасына қарай ұмтылып жатыр.
ойыннан бас тартты қазір Алай әбімен. Дінмұхамед болса қазір нәреге қарай ақырын болса да ұмтылып келеді. Бірінші бол Дінмұхамед, ізінше Аяділ. Қазір ойында кім жеңіске жетер екен, бұл тартысты ойын болмақ. Арман әлі де анасымен келіссөзге келе алмай жатыр. Ойынды жалғастырам ба, жалғастырмайын ба деп. Міне кедергіге келді қазір. Кедергіден Аяділ кедергіде тұрып қалды. Ал Дінмұхамед болса алға қарай ұмтылып, міне анасына келіп жетті. Дінмұхамедті құттықтаймыз. Аяділ кедергіден көлігін қолмен итеріп өтті. Бұл да бір үлкен тапқырлықтың бірі. Ары қарай екінші болып Аяділ қазір ойында аяқтайтын сияқты. Бәрекелді. Ақырын жүріп екінші орынға ие болған Аяділ. Міне ойында жеңімпаз болған Дінмұхамед, Аяділ екінші, ал Арман болса ойыннан бас тартты. Міне бұл ойында көліктері де бөлек. Қазір үшінші кезеңнің екінші айналымына өткен ойыншылар Азамат, Дінмұхамед, Қамажайды көріп отырмыз. Қамажай қазір 2-1 жігітпен ойынға түсіп отыр екен. Кім жеңеді? Ой, Азаматты жылап ойнамаймын деп тұрған көріп отырмыз. Ал Қамажай қазір 2 жігіттің алдына суырылып алға шықты. Міне Дінмұхамед қазір түсінбей тұр, бұл қандай көлік, мен бұндай көлікпен жүрмегем дейді. Бастысы мәреден өту, ол көлікті үстіне шығып мінесің бе, әлде Қамажай ұқсап сүйреп өтесің бе? Бәрекелді, Қамажайды құттықтаймыз. Біз жеңдік құзырының арқасында. Жарайсың балапан, біз жеңдік. Қызым? Өзі қызық ойын екен ғой. Мә саған. Тиді ма? Ой, мәне саған. Достар, келесі бағдарламада қызықты ойындар көп болады. Ал әзірге, сау болыңдар. Асыр сайлып ойнаңдар жарасып, тәй-тәй басып жетіңдер арманға. Атасының жап-жарық жолдызы,